қазір түрігелі экологиялық проблемаларға ерекше мән беріп әрекетке көшкен. Елде тұрмыстық қалдықтарды жою бойынша ауқымды жоба іске қосылған. Мемлекеттік бағдарлама аясында жыл басынан бері полиэтиленді дорбалардың қолданысы 75%-ке азайыпты. Толығырақ елдегі меншікті тілшіміз тарқатсын. Нөлдік қалдық түркелінің қоқысты қайта өңдеу жобасы осылай аталады. Оған сәйкес, барлық мемлекетті мекемелері мен қоғамдық жерлерде қоқысты сұрыптайтын түрлі түсті жәшіктер қойылған. Басты мақсат – экологиялық зиянды азайтумен қатар экономикалық пайда көру. Үлкеміздегі Түркиядағы пластикалық дорба қолданысы 75%-ке төмендеді. 2023 жылы шамамен 400 мыңнан астам тұрғын үй жобаясында қоқыстары толық өңделетін болады. Түркияда полиэтиленді дорбаларға сұраныстың азаюына олардың биылдан бастап ақылы болуы себеп. Бүгінде әрбір дорбаның құны 25 құрыш, яғни 17 теңге. Сондықтан жергілікті халық арнайы сөмкелерге көшкен. Түркияда полиэтиленді дорбаларға қатысты шыққан заңды қолдаймын. Себебі бұл дорбалар қоршаған ортаға өте зиян екені мәлім. Өзім шыттан жасалған сөмкемді ылғи алып жүремін. Таныстарымды да полиэтиленді дорбалардан бас тартуға шақырамын. Дүкендегі полиэтиленді дорбалардың құны 25 құрыш. Көп аздан жиналады демекші, көзге көрінбесе де бұл да бір қаражат. Сондықтан сөмкемді үйден алып келемін. Бүгінде Еуропа мен Американың пластикалық қоқыстары Түркияда сұрыпталады. Бірақ бұл жағдайға жергілікті экологтар алаңдаулы. Себебі қоқыстардың сұрыптау барысында қолданған суы өзен, көл мен егін алқаптарын ластауы мүмкін. Меруерт Қанағат, Көкәлпия, мен Түркия, Анкарадан.